Арнайы құрылған мониторинг топ өкілдері дүкен сөрелеріндегі азық-түлік бағасын қадағалады. Нақтырақ айтқанда, шекті баға белгіленген әлеуметтік тауарлардың құнын тексерді. Бір қатар заңбұзушылықтарды да анықтады. Жыл алдында азық-түлік дүкендерінде әдеттегідей қарбалас. Тұрғындар мерекеге дайындықты қызулатады. Бұл уақытта азық-түліктің бағасы қымбаттап кететіні жасырын емес. Тексеріске шыққан топ өкілдері күнделікті тұтынатын тағамдардың құнын бағамдап, сатушыларға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Нақтырақ айтқанда, әлеуметтік маңызы бар нан, сүт, ұн, қант, күріш сынды 19 тауарға үкіметпен бекітілген шекті баға бар. Одан асырса айыппұл арқалайсыз. Нан жағы, сосын макарон жағы, гречка жағы, сұйық май жағы цынасы жаңағы 15% пен тағайындалған цынамен тұр. Сұйық май 970 теңге, 850 теңге литровый, нан 100 теңге. Бәрі өз цынасында 15% 350 теңге 1 килограмма. Шекер енді 545 болады, қазір пока жоқ, 545. Дос өзің цынасында. Дегенмен талапқа бағынбайтындар жиі кездеседі. Өздеріңіз көріп отырғандай, кейбір дүкендер бар, 15%-дан асырып жатыр, яғни ұсынылған бағадан. Ондай дүкендерді біздер акты толтырып, тиісті мемлекеттік органдарға жолдап жатырмыз шарасын қолдану үшін. Кейбір дүкендер бар, яғни 15% емес, 10% қосып жатыр, яғни баға сол қалыпта. Енді мониторинг көрсетіп отырғандай, әсіресе Қазақстанда күріш, гречка дейді, сонымен қатар акарачи дейді, осы бағаларға көтерілген. Астана ауданы бойынша 4 мониторингтік топ құрылды. Құрамында депутаттар, қоғамдық кеңес мүшелері бар. Соңғы 4 айда тұрғындардан 13 шағым түсіп, тексере келе көпшілігіне әкімшілік шара қолданылды. Жансая Абдікәрім, Ержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.